Dostlar, Play Market'teki oyunlarda skачать etпей ойнаудың жолы бар. Ол үшін Play Market'ке кіреміз. Достар, каналға подписка, видеоға лайк басып қойыңыздар. Достар, маған ол үлкен мотивация береді. Және үстіндегі значоктың үстін басып, настройка деген бөлімге кіреміз. Общий дегенді басамызда, дәл осы жерден Google Play Instant деген тұр мінекей. Осыған кіреміз. Осы жерден мына түймешені қосамыз. Бұны қосқаннан кейін бізге ойнау, яғни программа ойындарды скачать етпей жатып, кіріп ойнаудың жолы бар. Play Market'тен шығып кетеміз, және бір рет Play Market'ті өшіріп тастаймыз, памятімізден, кейін қайта Play Market'ке кіреміз. Мінекей, қазір қарасаңыздар, бізде ойындардың тізімі ашылды. Free Fire'ға кіреміз, мінекей қарасаңыздар, попробовать деген шықты. Жаңа бұл жерде жоқ еді, кіріп тексеріп көріңіздер. Сіздерде түймеше болмайды. Шыққан екен бұл. Басқа ойындарда бұл болмайды. Негізінен көбінен 100-ден жоғары экшн ойындарға көбінен попробовать деген болады. Міне ойынды қарасаңыздар, мынада жоқ. Бір ойындарда бар, кейбір ойындарда жоқ, достар. Пайдаланыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Түсінбеген жеріңіз болса комментарийға жазып кетсеңіздер, мен сіздерге арнап видео түсіретін боламын. Видео ұнады деген үміттемін.